Лабубу соңғы кезде TikTok пен YouTube желілерінде жиі айтылып жүрген үрейлі тақырыптардың бірі. Бұл ойыншық алғашқыда сүйкімді болып көрінгенімен, оның айналасындағы қауесеттер мен құпия оқиғалар көпшілікті қорқытуда. Ендеше осы ойыншықтың төңірегіндегі сұмдықтар туралы егжей-тегжейлі тоқталайық. Сәлем достар, сіздермен бірге Сұлтанус арнасы. Ең бірінші арнаға жазылып лайк басып кет. Егер сен жаңа адам болсаң, менің видеоларым ең керемет видеолардың бірі. Өйткені бұл жерде сұмдықтар айтылған. Барлық видеоны көріп шық. Давайте достар, конкурс ойнатып жатырық. Ең керемет комментарий жазып 5 миллион ұтып ал. Алдыңғы видеоны осы адам 5 миллион ұтып алды. Онда көп ұзамай бастайық. Өзіңізбен бірге шай, печенье алып осы видеоны көріңіз. Онда біз бастаймыз. Лабубу деген не? Бұл тайвандық PopMart компаниясының Monster коллекциясындағы ойыншық. Ол кішкентай, құлақ ұзын, сүйкімді аң бейнесінде жасалған. Бірақ көптеген қолданушылар бұл ойыншықтың сырт келбетімен қатар ішкі бір тылсым күші бар сияқты екенін айтады. Бұл жай ғана балалық ойыншық па, әлде шынымен де бір нәрсені жасырып тұр ма? Лабубудың шығу тарихындағы жұмбақтар. Автор Кейшин Ланг қытайлық суретші. Ол өз шығармаларын сәл қорқынышты стильде бейнелейді. Оның айтуынша, Лабубу түнде орман ішінде жалғыз өмір сүретін жұмбақ тіршілік иесі. Бұл кейіпкердің көзі тым үлкен және адамды баурап алатындай әсер береді. Көптеген психологтар бұл визуалды эффекті балалар мен тіпті ересектердің психикасына әсер етуі мүмкін дейді. Лабубу туралы ресми ақпарат аз, ал фанаттар ойлап тапқан аңыздар өте көп. Танымал сұмдық аңыздар мен оқиғалар. Лабубу түнде қозғалады. Кейбір адамдар TikTokта Лабубу ойыншығын түнде бір жерге қойып, таңертең басқа жерден тапқан айтып, видео дәлелдер келтіреді. Олардың айтуынша, ойыншық түнде көзін ашып, қозғала бастайды. Кейбір видео жазбаларда Лабубудың басы баяу бұрылғандай көрінеді. Бір қыздың айтуынша, Лабубу тұрған бөлмеде әр түн сайын біртүрлі дыбыстар естіледі. Сықырлау, сыбырлау, тіпті күлу. Қараңғы энергия тартуы. Кейбіреулер бұл ойыншық үйге жағымсыз энергия әкеледі дейді. Мұндай белгі түнгі қорқынышты түстердің көбеюі, жарықтардың жанып өшіп кетуі, балалардың еш себепсіз жылап қалуы. Лабубумен сөйлесу. Кейбір батыл TikTok пайдаланушылары Лабубумен рухани байланыс жасау үшін оны жасыру немесе зеркал алдындағы ойындар арқылы сынап көрген. Солардың айтуынша, Лабубу өз-өзімен сөйлескенде дыбыс шығарады. Үйде біртүрлі иістер пайда болған. Көп ұзамай сол адамдар ауырған немесе түсініксіз жағдайлар болған. Психологиялық әсері. Мұндай ойыншықтар әсіресе шындық пен қиялды ажырата алмайтын балаларға психологиялық жағынан қауіпті болуы мүмкін. Лабубу кейде көңілді, кейде қорқынышты көрінеді. Мұндай қарама-қайшылық баланың ішкі әлемін бұзуы мүмкін. Қызығы, оның кейбір түрлері жылап тұрған, жараланған немесе түнек түстері жасалған. Бұл кәдімгі ойыншыққа тән емес белгілер. Неліктен адамдар бұл сұмдықтарды сенеді? Паранормальды қызығушылық. Адамдар әрдайым бір тылсым дүниелерге сенгісі келеді. TikTok эффекті. Вирусты видео мен монтаж көмегімен ойыншықты қозғалтып тұрғандай көрсету оңай. Бірақ бұл басқа адамдарға рас шығар деген ой салады. Бос үйдегі психоз. Кейде түнгі тыныштықта кез келген дыбыс қорқыныш туғызады. Әсіресе үйде жалғыз болсан. Қорытынды. Лабубу сүйкімді ме, әлде сұмдық па? Шындық мынада. Лабубу бастапқыда жай ғана коллекциялық ойыншық. Бірақ оны ерекше бейнесі, тылсым тарихы және интернеттегі аңыздар оны қорқынышты символға айналдырды. Мүмкін бұл тек адамдардың елестеткені шығар. Ал мүмкін оның артында біз білмейтін күш жатқан болар.
Достар, осылайша видеомыз аяқталды. Арнаға жазыл, лайк басып кет. Давайте сізге 3 секунд берейін, арнаға жазыл. 1, 2, 3. Жазылдың ба? Онда молодецсің. Қош, сау бол. Sultanos, sultanos, арнаға жазыл, лайк бас. Sultanos, ютубер красавчик.